Сириядағы оқ пен оттың ортасынан тағы 231 қазақстандық құтқарылды. Жусан операциясы аясында елге қайтарылғандардың 156-сы бала, 29 әйел, тағы 16 ер азамат. Енді солардың жат жерде лаң салып террорлық әрекеттерге қатысқандарда өз заңымыз бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сирияға барып сергелденге түскендер мен олардың туыстары бүгін тілшілерге сұхбат берді. Бастан кешкен сұмдықтарын әріптесім Қорған Төреқожа тыңдап қайтты. Сирияны жұмақ көріп кеткендер жылап келді. Басым бөлігі қарулы қақтығыс аймақтарында құжаттарын жоғалтқан, жатағымның жетегімен Шам еліне кеткендер мамырдың 7-сі мен 9-сы аралығында елге қайтарылды. Елбасының шешімімен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың санкциясына сәйкес ұйымдастырылған Жусан операциясының екінші кезеңі сәтті өтті. Жолдасына иланып, 2013 жылы Түркия арқылы Шам еліне өтіп кеткен мына әйелдің өкініштен өзі көртеніп отыр. Алдымен жүзін көрсетпеуді өтінді, кейін ағынан жарылып көргенін баяндап берді. Айтқаны адам сенгісіз, бірақ ақиқат. Теріс ағымдағы содырлар Сирияда әйелге мал шағырайды, сондықтан күн көру мүмкін емес. Сұрақсы сол тұтқындағы бір келіншек орташа есеппен 4-5 рет күйеуге тиеді, одан асса 19 рет күйеуге шыққан әйелдер де бар ол жақта. Жаңағы өйткені сондай жағдай істейді олар. Күйеу жоқ әйелдің мысалға қайтыс болатын болса 4 ай 10 күн үйде деген нәрсе бар. Жаңағы траур дейді ғой, соны күтеді. Сол күн біткеннен кейін ол жерге неше түрлі еркектер келеді әйелді алуға. Сондай олар өздері жағдай істейді. Яғни әйел күйеуі қайтыс болған әйелді бір үйге алып келеді, ол жерде көп әйелдер тұрады, ол жерде тамақ жоқ, су жоқ, әйелдер амал жоқтан күйеуге шығып бастайды. Ал мына әйелдің Сирияға баласы мен келіні кеткен екен. Олы сол жақта көз жұмған, көрер жарығы бар екен. Келіні мен немересі Қазақстанға қайтарылды. Баласынан айырылған ананың қазір көңілі жүдеу, жүзі солыңқы. Туған баладан айырылу оңай ма? Высшее образование. Ребенок был самый, как говорится, золотой. Ұлым жоғары білімді еді. Қарапайым тілмен айтқанда алтын бала болатын. Оқуын қызыл дипломға тәмамдаған. Әке-шешесін еңіретіп, жат жерге кетіп қалады деп үш ұйықтасам да түсіме кірмеді. Теріс ағымдағылар оның миын улап тастаған болу керек. Бұл өзгелеріне үлкен сабақ болса деймін. Мамырдың 7-сі мен 9-сы аралығында елге қайтарылған 231 адамның 156-сы бала болса, соның 18-і жетім. Олардың ата-анасы қарулы қақтығыс аймақтарында қайтыс болған, яки хабар ошарсыз кеткен. Жетімдер енді туыстарына қайтарылады. Жалпы елге оралғандардың арасында 7 жасқа дейін 107, 7 мен 12 жас аралығында 43, ал 12 жастан асқан 6 бала бар. Жартысынан астамы шетелде дүниеге келген. Жалпы Жусан операциясының екінші кезеңі ақыштың қолдауымен жүзеге асты. Елге қайтарылған азаматтар Нұр-Сұлтан мен Алматы қалалары, Атырау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Ақмола, Алматы, Қарағанды, Түркістан, Маңғыстау облыстарының тумалары, террорлық ұйымдарға қатысы бар кей азамат енді қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қазақстанға келгеннен кейін 16 ер адам мен 4 әйел адам Даиш жағында террористік іс-әрекеттерге қатыстылығы күдігімен тұтқындалды. Олар қылмыстық істерін тергеу орындары бойынша Нұр-Сұлтан, Атырау, Орал, Ақтөбе, Қарағанды және Шымкент қалаларына айдауланды. Қалған 55 әйел адам балаларымен бірге Ақтау қаласы маңындағы арнайы 16 орталығына бір ай мерзіміне орналастырды. Медициналық тексерістер өткізіліп, карантин белгіленді. Қосымша олармен психологтар, теологтар, үкіметтік емес ұйымдардың қызметкерлері жұмыс жүргізуде. Жусанның бірінші кезеңінде елге 47 қазақстандық қайтарылған еді. Осы жолы 231, Сирияда әлі 300-ге жуық азаматымыз бар. Оларда жыл соңына дейін елге әкелінуі мүмкін. Жалпы осы кезге дейін Шам өлкесінде ұзын саны 300-дей отандасымыз мерт болған. Қорған Төреқожа, Жандос Битабаров, Мейрамбек Ахмаханов, Хабар 24.